Таразда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған пандустар мен арнайы жолақтар талапқа сай келмейтін мекемелер бар болып шықты. Жеке меншік емес, мемлекеттік нысандардағы мұндай жағдайлар ерекше күтімді қажет ететін жандарды алаңдатып отыр. Мүмкіндігі шектеулі жандарды шеттетіп шеттен орын берген қай мемлекеттік мекеме? Осы және өзге де мәселелер Аманат партиясы облыстық филиалы жүргізген рейдтік шаралар барысында анықталды. Әріптесім Дәурен Доғдырбай да көріп қайтты. Облыста 45.602 мүмкіндігі шектеулі жан бар десек, олар әлеуметтік мемлекеттік нысандарға еш кедергісіз емін-еркін кіруі тиіс. Және соған толықтай жағдай жасалуы қажет. Десек те, облыстағы кейбір мемлекеттік мекемелердің талапқа сай келмейтіні белгілі болды. Бүгінде оларға ел кірер есіктен емес шеттетіп шетінен орын берген облыстық соттың пандусы жаңа сайланған депутаттарды шошытты. Ол адамның қолы сау ғой. Маған көмектеседі, менің қолым жоқ, мен айтам, алшы қалтамнан деп. Ал ол адам көмектеспейді. Ол адам не істеу керек? Ол адам өзін бұл өмірге қажет, бұл та полноправный адам екенін сезіну керек. Бұдан кейін арнайы топ зерделеу жұмыстарымен нөмір 2-ші қалалық емханасында болып, зағип жандарға арналған жолақтың ара жүргізіліп жасалғанын сынға алды. Қалалық емханада болдық, 2-ші қалалық емханада. Ол жерде де пандустар бар, бірақ дегенмен кемшіліктер де бар. Кемшіліктер бізде тактильная дорожка, тактильді жолақтар дейміз, көз нашар көретін адамдарға жасалған, бірақ немқұрайлық танытқан ол жерде де. Себебі есіктің тұспа-тұс келмейді, и ол жерде көз нашар көретін адамдарға бұлай айтқанда жағдай жасалмаған. Рейдтік шара барысында мемлекеттік нысандармен қатар кейбір жекеменшік ғимараттардағы пандус мәселесі жіті тексерілді. Дәурен Долдырбай, Қанат Бақытұлы, Айқын Ақпарат.